Қазақстан заңгерлерін бір емға топтастырып, жауапкершілік жүгін күшейту керек. Бүгін Астанада өткен жоғарғы сот жанындағы қылқаралық кенестің отырысында осындай бастама көтерілді. Кенес мүшесі Айгүл Кенжібаеваның айтуынша, еліміздегі заңгерлер мен адвокаттардың басын қосып, бір мақсат мүдде жолында жұмыс істеу маңызды. Сондай-ақ ұсыныс пікірлері ортаға салынатын арнайы алаң қалыптастыру тиімді тәсіл болып табылады. Оның аясында арнайы үйлестіру кеңесі құрылып, заңгерлер мен адвокаттардың қоғамда рөлі артуы тиіс. Бұл ретте жоғарғы сот төрағасы Қайрат Мәми тың бастамаларды тиісті органдарға жолдап, жүйелі жүзеге асыру қажеттігін айтты. Естеріңізге сала кетейік, аталған кеңес осыдан бір жыл бұрын құрылып, сот жүйесін жетілдіру бағытында жұмыс істеп келеді. Там это очень строго отслеживается. Шетелде заңгер болу жоғары мәртебе саналады, өйткені оларға зор жауапкершілік жүктелген. Сондықтан біз бұл сала жұмысын бір ретке келтіруіміз керек. Дәлірек айтқанда заңгерлер мен адвокаттар үшін арнайы ұйым құруды көздеп отырмыз.